берсеңші ақшасын. Сен кімсің ей? Адам сонша қорықты, мен ана ағама деп қалсам? Мен кім екенімді айтесің, одан да ағаның ақшасын қайтар. Біреудің ақысын жеу үлкен күнә. Қайдағы біреудің ақысын жеу? Мен ешкімнің ақшасын алған жоқпын. Жерде жатқан ақша ғой. Мен ол ақшаны жерден алдым. Саған айтқан еш пайда жоқ сияқты. Аға, кешіресіз, мынау ақша сіздікі ме? А, иә. Иә, менкі. Рахмет үлкен, өркенің өссін. Оқасы жоқ. Білесің ба? Мен жақында мен подписчигім 3000 болды. А, маған жетейін деп қапсың ғой? Иә, өткенде Инстаграмға история салып жатқан кезімде ше, Зере өзінше боп кетіп бара жатыр. Бірақ Инстаграмда подписчигі 23 шақ. Бізден қайда аз ғой? Иә. Бізге жете алмай жүрген шығар. Сен Вайндар парақшасына тіркелдің ба? Жоқ, тіркелу керек еді. Тоқташ. Вау, мына сумка күшті екен ғой. Әдемі? Иә, тастары да көп. Мен сумкама ұқсайды екен, қарасайш. Иә, құсайды кішкене, бірақ оның тастары көп сияқты. Иә, сосын кішірек па? Иә, сонда ғой. Ол сумкаға тапсырыс берейік та? Мен соған бүгін тапсырыс берем ау. Саған жіберіп қояйын. Мақұл. Ой, уақыт болыпты ғой. Иә, жарайды онда. Мақұл, онда жақсы. Тағы да жолығамыз ғой. Көрейік. Неге қоқысты жәшікке салмадың? Тастағам ғой, түспей қалды. Енді неге қайталап тастамасқа? Тазалайтын кісілер бар ғой, солары қала салады. Сол тазайтын кісілер сенің анаңмен жасты кісілер. Сол кісілердің арқасында біздің аламыз тазарып тұр. Сол сен ерінген жерге барып, ерінбей тазалайды емес пе? Ал сен жаңа қалтаңдағы тиындаларды ерінген жоқсың ғой, солай ма? Ой, қалайсың құрбым? Қандай құрбым жаным ау, сен түніңе қарасайш, сен мен кім дос болғысы келеді дейсің? Кешірші, мен сен жай ғана жағдайын сұрайын дегем. Жарайды, мен кете берейін, я, асықстау едім. Әрине, жолың болсын. Менің де сұрасатын досым болса ғой. А, сәлем, сұрасам бола ма? Болар. Мына сөмкені қайдан алдың? Мына сөмкені айтасың ба? Иә. Бұны маған апам берген. Тек шынайы досыңа сыйға бер дейді. Шынайы досыңа сыйға? Иә. Сеніңше шынайы достық тек байлықпен өлшене ме? Жоқ әрине. Шынайы достық байлықпен өлшенбейді ғой. Ол адалдықпен, сүйіспеншілікпен, қарапайымдылықпен өлшенеді. Мысалы, екеуміз дос болсақ, сен мына сөмкені маған берсең. Жарайды, жарайды, түсінікті. Сен ендеше қарапайым дос бола біл. Және де құрбыларыңды өзіңнен төмен санама. Осыны есіңде сақта. Және достық тек байлықпен өлшенбейді. Ал мына сөмкені сен ал. Бұны тек шынайы досыңа сыйға бер, жарай ма? Мә, уақыт болып қалды. Әй, набаланай! Кешіріңіз апа, кешіріңіз, байқамай қалдым, кешіріңіз апа. Әкеңіз, міне ке апа, міне. Кешіріңіз апа, байқамай қалдым. Еш нәрсе етпейді, саған дарақ не? Оғаш жоқ апа. Не болды, тыныштық па? Сен мені құтқардың.
Осы қыз ғой. Иә, осы маған да жолыққан. Тыныш, тыныш. Көзін ашты. Сәлем. Сәлем. Өзім мен қайта жолыққанына қуаныштымын. Алдындағы қылығым үшін кешірім сұраймын. Иә, бізді де кешірші. Біздікі шын мәнде дұрыс болмады. Міне, мынау сол кездегі ақша. Сол қылығым үшін әлі алып жүрмін. Кешірші мені. Болды, болды, қыздар, жігіттер. Алдымен танысып алсақ қалай болады? Дұрыс айтасың. Менің есімім Дулат. Ал менің есімім Раушан. Гүлназ, Гүлді сенде болады. Кактус па? Болды, болды, қыздар, жігіттер. Менің есімім Ахмет болады. Сенің есімің ше? Біріншіден сендер менен кешірім сұрамаңдар. Өз қателіктеріңді түсінгендерің өзі өте керемет. Жақсы бір сабақ. Ал менің есіміме келетін болсақ, менің есімім Мейірім. Мейірім? Иә, Мейірім. Сендер әлі мен жасаған әрекеттеріме түсінбей отырған боларсыңдар. Тіпті сенің есіңге дейін ерекше екен. Әлде біз өсімдіктерге үйреніп қалғансың ба? Өтпей қалды, ә? Мен адамдардың арасында жоғалып бара жатқан Мейіріммін. Адамдар мені мүлдем ұмытты. Қоғамда болып жатқан жайттардың бәрі соған байланысты. Мен бәрін жеттегім ақ келеді, бірақ оған шамам келмейді. Мейлі, ерсектер өмірдің қиыншылықтарын көре-көре өзгереді ғой. Ал сендер ше, өмірге енді аяқ басып жатырсыңдар ғой. Сол жолды тек жақсылықпен бастаңдар, бір-біріңе мейірімді болыңдар. Ата-аналарың айтқанын тыңдап, жаныңдағы достарың адал болыңдар. Адал жолмен ақша тауып үйреніңдер. Я-я! Соңғысы дейсің бе? Қазір тоқтады, бір мен тоқтады. Соңғы саны 94 нөл шығой, я. Түспей жатыр дейсің бе? Қай банкоматтасың сен? Халық банкте? Тоқта қаз, барамын. Мынау сіздікі. Әне, анау отырған жеріңізде қалып қойыпты. Менің әмиянын ғой. Жарайсың. Әр адам күніне осылай, кем дегенде бір жақсылық жасаса. Денсаулық кепілі ғой. Өз ауламызды өзіміз таза ұстамасақ басқа кім таза ұстайды? Көп жаса, рахмет айналайын. Оқасы жоқ, қоршаған ортаны таза ұстап, тазалыққа мән берсе. Әр бір адам бақытты болға лайық. Өмірде шынайы, адал достық қалай болады екен? Рошан, бұл сен бе? Иә. Зере, мені кешірші. О не дегенің? Мен саған еш ренжіген жоқпын. Керісінше, сен ол кезде асығыс болды. Ал мен сен уақытыңды алдым. Зере, мынау саған. Бұл маған ба? Иә. Yeah. Үлкен рахмет, құрбым. Біз құрбымыз ғой. Әрине. Теңсіздікпен емес, шексіздікпен. Достыққа адал, махаббатқа берік болса. Ей, не болды? Ештеңе. Айтсаңшы, не болды? Магазинге бар деп ақшам жоғалтып алдым. Ақшам жоғалтып алдым? Иә. Оған не алайын деп едің? Нан. Нан? Ей, жылама. Жігітсің ғой сен, жылама. Қазір мен өзім әкеп беремін. Жүре тұр.
Бол жылама. Тұр орныңнан. Міне, нандала ғой. Рахмет, аға. Енді шашан жылама. Жігітсің ғой сен. Жыламай жүретін бол. Жарайды, сау бол. Жан жағымыздағыларға мейлінше көмек қолын созса. Анашым, беріңіз мен спыра салайын. Ойналай, менің қызым бой жетіп қалыпты ғой. Мен онда тамақ ас істеп даярлай берейін. Аналарымызға жәрдемші болсақ. Кеша, қарын ашты ма? Міне сен әбетін дайын. Құрбым, мына жерге отырайық та. Құрбым, осы инстаграмда қалай подписчик көбейтеді? Менде 23 шақ подписчик, ал сенде 3000. Құрбым, неге көңіл күйің жоқ? Кеше инстажарнамадан әдемі құлаққап көріп едім. Соған ақшам жетпей тұрады. Үйдегілер де соңғы кезде жолақымнан басқа ақша бермей қойды ғой. Өзі арзан тұрады. Менде бары осы, ал мен саған қазір ақша бере тұрайын. Шын ба? Әрине, сен мен құрбым емессің бе? Рахмет. Жүр кеттік, тез тапсырыс берейік. Сенің еңбек ақың. Жарайсың. Адал жолмен ақша тауып үйренсе. Рахмет. Жарайсыңдар. Мен сендерге сенгем. Ой, не дегенің? Біз қолдан келген жасадық қой. Қайта сенің келгеніне үлкен рахмет. Сен бізге мейірімді болуды үйреттің. Адал жолмен ақша табуды үйреттің. Бәріне көп рахмет. Сендерге де үлкен рахмет. Жақсы күнде жолыққанша, сау болыңдар. Ассалаумағалейкум аға. Ағалейкум ассалам. Не болды, отолмай қалды ма? Мынау ескін жинасаң есің кетеді деген шаршаттым мына машина. Кетіп бара жатсаң бұзылып қалады, тұрасың сұрын. Отырып көріңіз, итерейін аға. Сен шамаң жетем өз бұны итеруге? Көрейік енді. Мағыл? Әй, жігіттер, рахмет! Біз көріп жүрген қатыгез қоғамды кереметте етіп өзгертуге болады. Барлығы да өз қолымызда. Сәлем, достар! Мейірімділікті барынша таратайық. Осы видеоны ең жақсы көретін екі адамыңа жібер де, әлемді мейірімдірек қылайық.